Алматылық дәрігер Ғалымжан Тоғызбаевтың еңбек жолы ерен. Білікті маман соңғы жылдары менеджмент саласына ден қойды. Шетелдік серіктестермен бірге лабораториялық зерттеулер мен диагностикаға ерекше көңіл бөлетін клиника ашты. Дәрігер болашақта республикалық ревматология орталығын салуды да жоспарлап отыр. Тақырыпты тілшіміз Аршын Кемелжан толықтырсын. Медицина Ғалымжан Тоғызбаевқа қанмен берілген мамандық. Өте жауапты саланы таңдауы ақ халат киген ата-анасына қызығушылықтан басталған. Ол өзін Қызылордадағы облыстық аурухананың ауласында өскенмін деп әзілдейді. Кейіпкердің әкесі анестезиолог-реаниматолог, анасы медбике болған. Дәрігердің міндеті жауапты әрі ауыр екенін ескерген ата-ана әу баста баласының медицина саласын таңдауын құптамаған. Ақтөбені медицинасын бітірдім. Сөйтіп бар бір жыл Қызылордада жұмыс істеп, кейін аспирантураға түстім. Қазақ мемлекеттік университетке Асфендияров атындағы аспирантураны тағамдағаннан кейін, кандидаттық диссертациямды қорғағаннан кейін мен бөлім меңгеруші болып кардиология институтында және ішкі аурулар сонда бөлім меңгеруші болып жұмыс істедім. Ревматология саласын таңдаған Ғалымжан Тоғызбаев қазір еліміздегі 250 білікті дәрігердің бірі. Оның кеңсесінде медицинадағы жетістіктері үшін берілген диплом мен сертификаттар тізіліп тұр. Ғалымжан Тоғызбаев 2012 жылы Мәскеу мемлекеттік университеті экономика факультетінің магистратурасын тәмамдаған. Меніңше ең біріншіден бұл ревматологияның маңыздылығы неде? Ең бірінші, мынау ревматологиямен ауырған, аурулармен ауырған адамдар, әсіресе жас қыз келіншектер ауырады. Сосын елуден асқан адамдар, буын дейді ғой, буын сырқырайды, жалпы ерте ревматоидты артритті анықтап ауруды инвалидтікке ұшыратпай жағы ертерек ем-дом жасап сөйтіп барып сапалы өмір сүруге жол жағы іс-әрекет жасап соған жақсы нәтижеге қол жеткіздік. Ғалымжан Тоғызбаевтың менеджмент саласындағы білімі оңтүстік кореялық серіктестермен бірлесіп емхана ашуға сеп болыпты. Дәл осы емхана аясында өткен жылы коронавирусқа ПТР тест қабылдайтын зертхана ашылған. Сол кезде мыңнан аса алматылыққа тегін тест жасапты. Ғалымжан Тоғызбаев өз ісінің маманы, ревматология саласының шебері. Ол күніне 10-нан аса адамды қабылдайды. Оған қоса ревматология саласын денсаулық сақтау министрлігі деңгейінде дамытып жүр. Білікті менеджер деп айталамын. Кейде осының бәрін қалай үлгереді деп те таңғаламын. Ғалымжан Тоғызбаевтың алға қойған мақсаты айқын. Маман еліміздегі тұңғыш республикалық ревматология орталығын ашуды жоспарлап отыр. Ол жерде ревматизмге шалдыққан ауруларды тексеріп, толыққанды емдеу жүргізіледі. Дәрігердің айтуынша, алдын ала тексеріліп тұру буын ауруларымен күресудің ең тиімді жолы. Аршын Кемелжанұлы, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматыдан.